Қайырымдылық адамгершілік белгісі. Ақжайық ауданының жастары жақсылық жаса марафонына қатысып қана қоймай, нақты шаралармен белсенділік танытты. Ауылдың қыз-жігіттері жұдырықтай жұмылып, жалғызбасты қарияларға, мүмкіндігі шектеулі жандарға және көп балалы отбасыларға барып қолдау көрсетті. Үлгі тұтарлық игі істер туралы тілші тарқатады. Жақсылық жаса қайырымдылық марафоны Ақжайық ауданының бірнеше ауылында бір күнде ұйымдастырылды. Бірі көмекке мұқтаж жандардың үй шаруасына көмектессе, енді бірі азық-түлікпен қамтамасыз етті. Тағы бір-екі мысал, Базартөбе ауылының жастары қолөнер бұйымдарына жәрмеңке ұйымдастырып, түскен қаражатты Шабдаршап елді мекенінің кішкентай тұрғыны Оралбек Әлібекұлына ота жасауға берді. Қайырымдылық акциясына шет қалмаған тайпақтық жас таксишілер тегін такси күнін жариялап, егде адамдарды қалаған жерлеріне ақысыз жеткізді. Облысымыздан басталған марафон аясында Ақжайық ауданы орталығында некелері қиылған Амангелдиевтер отбасы той қаражатының бір бөлігін көп балалы жанұяға азық-түлік сатып алып жеткізіп берді. Бүгінгі таңда 200-ге тарта ауыл жастары жалғызбасты қарияларға, еңбек ардагерлеріне, көп балалы және аз қамтылған отбасыларға өз көмек қолын созуда. Айтып өтсек, бірі қайырымдылық жәрмеңкесін өткізсе, бірі жалғызбасты қариялардың аулаларына үй шаруашылығы, ауруларының қарын тазартып, үй шаруашылығына көмектесуде. Қайырымдылық жасасаң, қайырымын өзің көресің деген дана халқымыз. Жақсылық жасаудың үлгісін өзге де жастар жалғастырды. Аудан орталығындағы жас шаш тарашшылар әлеуметтік қызмет көрсету орталығындағы 15 мүмкіндігі шектеулі жанға тегін қызмет көрсетті. Шаштараз Махатпен, Ізбасармен осындағы мүмкіндігі шектеулі жандардың шаштарын қиып беріп жаттық тегін. Бұл қайырымдылық акциясы және жақсылық жаса акциясы барысында ұйымдастырылып жатқан шарам. Жанашырлыққа жан разы демекші, жайық бойында басталған игі істер алдағы күндерде жалғасын табатын болады. Ұлықпан Елеу, Владимир Липпатов, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.